Мерейтойға шақыру. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, әріптестер, дос жарандар. Сіздерді ардақты әкеміз Жәрдембектің 63 жасқа және аяулы анамыз Жәмиланың 60 жасқа келу мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той салтанаты 2023 жылдың қазан айының 21 жұлдызы күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз: Еңбекші Қазақ ауданы, Шелек ауылы, Қабылов көшесі 3А, Адия мейрамханасы. Той иелері – балалары.